Жазушылар одағында жүріп өткен қара дауылдан кейін біраз уақыт қиын болатынын өзімде түсінгем. Бірақ осынша ұзаққа созылады деп ойлаған жоқ едім. Сөйте тұра ол өте ұзаққа созылды. Жарты жылдай жұмыссыз отырып қалдым. Әйелімде еш жерде жұмыс істемейтін. Бесікте баламыз бар. Ауыз тиіс кезінде Ғабиден Мұстафиннің орнына келген жаңа бастығымыз Ғабит Мүсіреповтің атына бірден өтініш беріп қойғам. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің орнына Сырбай Мәуленов барып, оның орны бос тұрған. Маған сол консультанттық жұмыс жетіп жатыр. Бірақ неге екені белгісіз, сол орынға не мен алмайды, не басқан алмайды. Бос тұр. Арызым Ғабит Мүсіреповтің алдында әлі жатыр. Жалпы өз қатарының ішіндегі ең күрделісі де, ең жұмбағы да осы кісі. Тұйық және тұңғиық. Оның ішінде не сыр барын оқудан, шумерлерден қалған таш жазуларды оқу әлде қайда жеңілдеу. Бірақ ол да адам, ол да пенде болатын. Біздің қазақ әдебиетінің қасіреті қалың. Ол негізінен Қызыл империя кезіндегі қуғын сүргінге байланысты. Енді көктеп қаулап өсіп келе жатқан қазақ мәдениеті мамырдың қақ ортасында қалың қардың астында қалды. Үсік шалды. Бейімбетті, Ілиясты, Сәкенді ақын жазушы ретінде енді толысып, енді пісе бастаған кезде аяқ қолдарына кісен салып айдап әкетті. Әйтсе де халықтың аты халық, өнердің аты өнер ғой. Шалғындай орып, құрақтай қырқып, жайпап жатқанның өзінде елге ес болатын бірер азамат қалғанды. Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, екі Ғабең бар. Солардың арқасында қазақ әдебиеті жетімдік көре қойған жоқ. Бір күйменің 4 дөңгелегі, бір тұлпардың 4 тұяғы тәрізді бұл төртеуі өнер керуенін адастырмай біраз жерге алып келді. Міне осы төртеудің бірі және сол төртеудің ішіндегі саясаткері, дипломаттауы Ғабит Мүсірепов екінші рет келіп жазушылар одағын басқаруға кірісті. Бұл Ғабең жай дипломат қана емес, адамдар арасында жүріп жататын шахмат ойынның да шебері, композиция құрудың да виртуоз еді. Есею жылдарына бола басталып, басқа да дау-дамайлармен ушыққан жазушылар одағындағы ұлы майданда жеңіп шыққан жалғыз Ғабит болды. Олай дейтінім, Қазақстан жазушылар одағының президиумы 15 адамнан тұратын. Соңғы шешуші мәжілісте соның екеуі қатынаспай, қалған 13-тің 6-ы Сәбеңді, 6-ы Ғабеңді қолдап тепетең бөлінді. Ғабит ақсақал ғана ешбір топқа қосылмай, жалғыз өзі қалыс қалды. Сол дипломатияның арқасында Қазақстан жазушылар одағының бірінші хатшысы болып сайланды. Сөйтіп, жаңа орнына келіп отырды. Қайталап айтам, сол күні-ақ жұмыс сұрап өтініш апарып тастадым. 5 ай бойы жауап болмады. 5 ай бойы поэзия бөлімінің консультантының орны бос тұрды. 5 ай бойы ешкімге бұйрық берілмеді. Бірақ 5 ай бойы поэзия секциясына түскен қолжазбалардың шекесіне Мырзалиевке деп бұрыштама соғылып отырған. Мұны қалай түсінуге болады? Осы күнге шейін соған ақылым жетпей-ақ қойды. Басқа әрекеттерін былай қойғанда, Ғабеңнің жүріс тұрысы, өзін-өзі ұстауы, тіптен киім киюі өзгелерден гөрі өзгешелеу болатын. Күн сайын костюм ауыстырып отыратын, костюмдерінің саны да 7-8-ден кем болмаушы еді. Әр күннің өз костюмы болатын, кейін сол костюмдерге қарап, аптаның қай күн екенін жаңылмай ажырататын халге жеттім. Киім-кешек өз алдына, Ғабеңнің кейбір қылығы әйелдердің қылығына ұқсайтын. Қастарының айналасы көбіне көп көгілдірленіп тұратын. Мұнысы несі деп ойлаушы едім. Сөйтсем ағамыз әлсін қасында қырып тұрады екен. Төңірегін әбден тазалап, жіп-жіңішке қас қалдыратын. Дұрыстап, ұқып тұрақ өңіліңкіресең, дөңгелек жүзінен әбден баптаған, массаждаған әжімсіз бетінен опаның да белгісі байқалатын. Қысқасы,
сән ғой жан болатын. Соның бәрін қыз келіншектерге ұнау үшін істейтін әрине. Замандастарының куәландыруына қарағанда сұлулардың соңына шам алып түсетін дала Дон Жуаны. Қаншама сақ болғанымен, абай болғанымен, жеңгеміз соның бәрін сезіп біліп отырғанға ұқсайды. Кейбіреулердің айтуына қарағанда Ғабең бірде іс сапардан оралады. Ол кезде ағамыз әлі де болса өсе қоймаған ескі Алматының бір қабат жер үйінде тұрса керек. Сәл демалған соң шағын ауласына шығып, шылым шегіп отырады. Аулада тауықтар жайылып жүреді сірә. Қызыл шпорлы, қызыл телпекті кәрі қораз жас мекенге бір емес бірнеше мәрте шүйлігіп келіп, түк бітірмей тайқып кете берсе керек. Соған көңілі толмаған Ғабең даусын шығарып, кекесін үнмен: «Мына қоразға не болған өзі? Алжығаннан аман ба?» дейді. Таң ата келіп, парыз марызын өтемей, бәйбішесінің қойнында бірден қор ете түскен ағамызға жеңгеміз өкпелі болса керек. Көмеге келіп қалған орында әзілді ұстап тұра алмай лақ ете түсіреді. «Бұл қоразда өзің секілді сапардан келген ғой» дейді. Жеңгеміздің көңіліне алғашқы күдіктің қашан кіргені белгісіз, Ғабеңнің ізін аңдуға кіріседі. Сондай көбіздің бірі К дейтін келіншектің үйіне барып тіреледі. Абайлап, алыстан қадағалап, көз жазбай ілесіп отырып, Ғабит ағамыздың сол үйге барып кіргенін көреді. Төзімділік жасап, біраз тұрғаннан кейін есік қағады. Өзара араласып тұратын тату тәтті көршілер. Бір мезгілде есік ашылып, әр жағынан К шығады. «Кіріңіз жеңеше» деп бәйек болады. Жеңгеміз кірген бойда үйдің қуыс тесігін көзімен бір шолып шығады. Кереуеттің үстінде жатқан костюмді көреді. Шұлығынан басқасының бәрін шешіпті. Шалбарын қырын сындырмай, ұзыннан жатқызып қойыпты. Бәрі бар, тек есі жоқ. Хұсни түк байқамағансып, түк білмегенсіп, кімен әңгімелескен болып отырып алады. Ол кезде Ғабең сасқаннан шифонердің ішіне сүңгіп кетсе керек. Ситуация Гогольдің «Ночь перед Рождеством» хикаясындағы сияқты. Ғабең мен К-нің жағдайы өте нашар, бірақ не істеуге болады? Жағдайдың тізгінін қолына мықтап ұстаған Хұсни жеңгеміз кінәлі екі пенденің әр минутын тамұққа айналдырады. Жақсылық па, жамандық па, осы сәтте К-нің кеуі келіп қалады. Өзі де келісіп тұрмаған оқыс жағдай одан бетер шиеленсе түседі. Ойында түк жоқ, тек қожайын ағамыз ғана. К-мен Ғабеңді құтқарса, Құдай не Хұсни жеңгеміз ғана құтқарады. Соны жақсы түсінген данышпан жеңгеміз қожайынның көзінше шифонердің есігін қағып: «Әй Ғабит, бала боп кеттің бе? Шық!» Қожайын да келді. «Осындайда қалжың бола ма екен? Кейін ойыннан от шығып кетер. Шайымызды шелікте кетелік» дейді. Шифонердің әр жағында не істерін білмей әрең тұрған Ғабең сүмірейіп шығып келе жатады. Өмір шындық емес, кәдімгі құрдастардың қалжыңы тәрізді шын қалжың екен деп, қожайын мәз боп күледі. Басқаша ойлайын десе, Ғабең әйелімен жүр. Сонымен кәдімгі түк болмағандай төртеуі отырып шай ішеді. Өзі білдіре жаздаған дүниені өзі түзетіп, Хұсни жеңгеміз іштей қуанады. Осындай ақылды алтын әйелдерге ескерткіш орнату керек қой. Қанша аузы күйсе де, қанша мәшкере болса да, Ғабит ағамыз осы бір кәсібін қоймай-ақ кеткен тәрізді. Мен өзім Ғабеңмен бір емес, бірнеше мәрте сапарлас болдым. Қай жерде отырсын, бір-екі сұлу келіншек қатынасқан жерде Ғабең қара көз әйнегін киіп алып, әлгілерге қарайтында отыратын. Ғабеңнің кімге қарап, кімді арбап отырғанын ешкім байқамайтын. 30-шы жылдардың ойранына байланысты қалыптасқан құлық болу керек. Айналасының бәріне күдікпен қарайтын өте сақ адам еді. Сондықтан да шығар, ол өзі аз сөйлеп, көп тыңдайтын. Өз қарауында істейтін қызметкерлер түгілі көптен бері араласып, кәдімгідей сыннан өткен адамдардың өзін өте алыстатпай,
тіптен жақындатпай, белгілі дәрежеде, белгілі бір инстанцияда ұстайтын. Ауру қалса да әдет қалмайды. Сол бір жарты ғасыр бұрын қалыптасқан осы бір дәстүрді ғабең заман қанша өзгерсе де өзгерте қойған жоқ. Онысын түсінуге болады. 20-30 жылдар ғабеңе оңай соқпаған тәрізді. Ол өзі бүгін болмаса ертең, ертең болмаса бүрсігүні айдалып кетем деп ойлаған. Сондықтан өзінің айтуынша бір-екі пар таза киім, бет орамал, шұлық, ұстара, сабын, тарақ және басқа аса қажет дүниелер салынған жол чемоданын босағаға сүйеп қойып, екі көзі есікте болған. Ертеме кеш пе ұстала қалған күндерде тергеушілер жармасадау деген туындыларынан алдын ала бас тартып, күнделік жазбаларында өз пайдасына шешілетін пікірлер жазып отырған. Бір ғажабы, ешқандай дау туғызбау үшін, бұрмалап аудармау үшін кейбір пікірлерін мойындауларын орыс тілінде жазған. Мысалы, латын әрпімен басылған «Қыз жібек» драмасының 3-ші бетінде өз қолымен жазылған мынадай сөздер бар. «Прошу всех мужчин и женщин, настоящих и будущих, то есть ныне здравствующих и в будущем рождающихся. Если эта глупейшая вещь попадет в кому-нибудь в руки, не читайте ее дальше этой страницы. Написано мерзко, глупо, бездарно, даже бессовестно». Автор Мусрепов, 1945 год. 30-шы жылдардың аяғындағы қуғын сүргіннің шарықтау шегіне шырқап шығуына Ұлы Отан соғысы қатты кедергі жасады. Уақытша болса да оны тоқтата тұру қажет еді. Өзі де солай болды. Бірақ бұл процесс ертеме кеш пе жалғасуға тиіс еді. Ұлы Отан соғысы үлкен жеңіспен аяқталып, ел енді есін жия бастаған кезде, яки 50-ші жылдардың басында қазақ зиялыларының басына қара бұлт қайта үйірілді. Көреген қаламгер ретінде ғабең соны алдын ала сезді. Әрекет етіп бақты. «Қыз жібектің» 3-ші бетіндегі мойындау ғабеңнің өзі көрсеткеніндей дәл 45-ші жылдың 1-ші қаңтарында жазылды деп ойламайым. Бұл неде болса 50-ші жылдардың басында жазылған дүние, бірақ 5-6 жыл бұрынғы дата көрсетілген. Әрине, тактика. Автор өз кемшілігін бұдан әлдеқайда бұрын сезінген, әлдеқайда бұрын мойындаған демекші ғой ғабең. 1953 жылы наурызда Сталин оқыс дүние салды. Бірақ соның өзінде біраз қазақ айдалып, түрмеде отырып келді. Тарихшы Бекмаханов, әдебиетші Қажым Жұмалиев, Есмағамбет Смайылов секілді белгілі ғалымдар Сібірге саяхат жасап үлгерді. Солармен бірге Ғабит Мүсірепов ағамыз да айдаудың ащы дәмін татуға шақ қалды. «Қыз жібек» кітабының сол алғашқы бетінде мынадай да жазу бар. «Более гнусные вещи я никогда не создавал». Ет пен сүйектен жаратылған адам ғой. 37-39 жылдарды басынан кешкен 52 жылды көзімен көрген сезімтал жан қалай ғана қорықпайды, қалай ғана сескенбейді. Ол заңды да. Ұлтшылсың деп жазықсыз адамдарды ұстап жатқанда, барып тұрған ұлтжанды ғабең қорықпағанда кім қорқады? Сондықтан да оның шығармаларында ұлтқа бүйрегі бұрып тұрған патриоттық туындылар жоққа тән. Жағымсыз орыс образдарына жоламаған. Оның жағымсыз образдары негізінен қожалар мен төрелер. Оларды аямаған, ыза кегінің бәрін соларға төккен. Егер заманы дұрыс болғанда қазақтардың абыройын аспанға көтеретін қандай батыл, қандай батыр шығармалар жазған болар еді. Бірақ жазбады. Ал ретін тауып айта білген, жаза білген қаламгерлерді қатты бағалады. Шамамен 60-шы жылдардың орта шенінде бір топ ақын жазушыны басқарып, ғабең батыс облыстарын аралауға шықты. Шалқардан бастап Ақтөбе, Орал, Атырау аумағын көктеп өттік. Сол сапардағы кездесулердің бірінде мен «Бір жақсысы, бір жаманы» деген өлең оқыдым.
Бабамыздың шоқ басқан табанымен, бірдей екен жақсысы жаманымен. Бір жаманы тынымсыз көше берген, бір жақсысы қимаған даланы кең. Бір жаманы жел сөзге ерген екен, бір жақсысы тілге ерік берген екен. Бір жаманы кетпенге орашолақ, бір жақсысы найзагер мерген екен. Бір жаманы кешігіп әліппе ашқан, бір жақсысы күйлері көбік шашқан. Бір жаманы қыздарын малға сатып, бір жақсысы сүйгенін алып қашқан. Бір жаманы шаруасын маңдытпаған, бір жақсысы қулықпен жан тұтпаған. Бір жаманы үйленіп жеңгесіне, бір жақсысы жесірін қаңғытпаған. Тату тәтті көршілер шыр бұзбаған, бірде тоңып суықта бір мұздаған. Бір жаманы сонда да үй салмаған, бір жақсысы абақта тұрғызбаған. Осы өлең Ғабеңе қатты ұнаса керек. Кешкісін қалалық партия комитеті берген қонағасында соны тағы бір оқып берші деп өтінді. Ғабең өтініп жатса, неге оқымасқа? Оқыдым. Ол сондай бір ықыласпен тыңдап, «Вот сволочь» деді. Мен түк түсінбей, іштей ренжіп қалдым. Сөйтсем, ренжитін ештеңесі жоқ. Ол оның сүйсінгенде айтатын сөз екен. Құдайға шүкір, осы сөзді мен одан бір емес, бірнеше рет естіп үлгердім. Естімей кетсем, сағынатынды шығардым. Ғабең жол сапарда жақсы көретін. Ғабеңмен сондай 2-3 күн бірге болған 3 күндік сапарым ойымнан шықпайды. Мамыр айының алғашқы бір әдемі күндерінде жазушылар одағына бара қалмасын бар ма? Ол кезде одаққа соққан қаламгер қаламгерге соқпай кетпейді. 2-3 күнге созылған 1 май мейрамының қызығы әлі басыла қоймаған. Сағат күндізгі 10-11-лердің кезі. Соған қарамай 2-3 үстелдің басында әріптестерім толып отыр екен. Бардың төріне қарай өте бергенде, «Қадыр, бері кел, төрлет» деген таныс дауыс шықты. Жалт қарасам, Ғабең, Ғабит Мүсірепов. Жанында Шерхан Мұртаза, Базарбай Жұманиязов. Бос тұрған 4-ші орындыққа барып отыра кеттім. Басқадан бас тартсам да, Ғабеңнен бас тарту мүмкін емес. Шампан ішіп отыр екен, маған да құйды. Әңгіменің қалай басталғаны, не туралы болғаны әрине есімде жоқ. Бір кездерде Ғабең менімен бірге Мойынқұм жаққа барып қайтуға қалай қарайсың деді. Сізбен бірге мына тұрған Мойынқұм түгіл солтүстік мұзды мұхитына шейін барып қайтуға дайынмын дедім ойланбастан. Басым бос, еш жерде жұмыс істемей үйде отырған кезім. Өтте жақсы деді Ғабең шынымен қуанып. Аудан басшысы көптен бері шақырып жүреді. Мына Шерханның қол тимейтін көрінеді. Базарбай келісім беріп отыр, көлігі бар, менде Польшадан әкелген палатка шатыр бар. Оның қажет не? Қажет болғанда қандай? Өйткені бара жатқанда да, келе жатқанда да жолда далаға қонамыз, түнейміз. Үйлерінде қандай дәмді тамақ, әдемі ішімдік бар, ала шығыңдар. Иә, жолға қашан шықпақпыз? 8 мамырда, түстен кейін. Құп болады. 1-2 күннен кейін уәделі уақытта атқа қондық. Шофермен 4 адамбыз. Жолда жоспар бойынша жұпар иісі аңқыған жазық далада бір түнеп алып, келесі күні түс ауа Мойынқұмға жеттік. Аудандық партия комитетінің 1-ші хатшысы қарсы алды. Тойдың аты той, ат жарыс болды, палуандар күресті, іштік жедік. Астан кейін Ғабең, Базарбай және сол жердің 1-2 жас жігіті бас қосып қарта ойнады. Менің ондай әдетім жоқ. Жалғыз жүріп серуендеп демалдым. Есте қалатын оқыс оқиға бола қойған жоқ. Ал ұсақ түйек нәрсені тәптіштеп жатқым келмейді. Мойынқұмнан қайтар жолда жолсызбен солтүстікке қарай бұрылдық. Бұл кезде қараңғы түсіп қалған. Аспан бұлтты, күңгірт, ай жарығы да жоқ. Машинаның фарын пайдаланып, шатырымызды құрып алдық, төсейтіндерімізді төседік, Алматыдан алып шыққан шамымызды жақтық. Шайымызды дайындадық, дастарханымызды жайдық.
Ғабең негізінен коньяк ішетін. Мен бір өте сирек кездесетін Абхаз коньягын алып шыққам. Соны іштік. Сұлу әйелдерді сирек коньяктарды көргенде Ғабең кәрі қырандай қомданып бір сілкінетін. Әй Қадыр, осы сенің Кавказбен бір байланысың барау деймін, деді. Осы сөзді мен Ғабеңнің аузынан бұрын да бір рет естігем. Мүмкін Ғабе, бала кезімде нағашыларынан ақылым жетпейтін қызық әңгімелер естейтінмін. Бұл менің 2-3 сыныптарда оқып жүрген шағым. Үлкен нағашым Кенжес өзінің тетелес інісі Қожасқа. Қожас, осы сенің есіңде ме? Жастау кезімізде Темірхан Шораға барып, ұзақ жүріп қайтып едік қой, деді. Иә, есімде, еміс. Темірхан Шора бұрын соңды басқалардың аузынан естімеген сөзім. Ал нағашыларымның жас кезімізде деп отырғаны қазан төңкерісінен бұрынғы жылдар ғой деп топшылайым. Өйткені олардың өзі 19 ғасырдың 4 ширегінде дүниеге келген азаматтар. Ал енді Темірхан Шораға келетін болсақ, ол мен үшін жұмбақ. Ауыл ма, қала ма? Бала кезімде естіген осы бір сөзімді көп жылдар бойы анықтай алмай-ақ қойғам. Картадан да іздеп таппағам. Бірақ біраз жылдар өткен соң Сүлейман Стальский жайында арнайы кітап жазған орыс тілді лезгин жазушысы жөнінде ЖЗЛ-дан шыққан әйелінің кітабын оқып отырып, ойда жоқта Темірхан Шора деген сөзге тап болдым. Автордың айтуына қарағанда Темірхан Шора дегеніміз Дағыстандағы қазіргі Буйнакс қаласы көрінеді. Онда сенің нағашыларың нағып жүр. Мәселе сонда Ғабе, олар оқымаған адамдар, жағрафиядан мүлдем хабарлары жоқ. Әйтсе де әйгілі барымташы рудан. Қандай ру? Ақберлі. Сырымның әкесі Дат, Даттың әкесі Шолан, ал Ақберлі Шоланның бауыр емес пе? Соның өзі Ақберлі, Шолан, Құл, Олжарыс, Дауымшар бәрібір туған. Ақберлі мен Шолан батыр, ал Дат момын адам болған. Енді түсінікті, деді Ғабең. Дағыстанда ноғайлар, құмықтар тұрады. Біздермен тамырлас, түрік туыстар. Ноғай, ноғайлылар біздің ең жақын бауырларымыз. Ноғай қазақ бір туған деген өлеңде бар. Сенің нағашыларың соларды сағалап барады екен ғой. Ақылға сият. Құмықтың жыршы қазақ деген үлкен ақыны болған. Өзі жыршы, өзі қазақ. Ол да тегін емес қой. Әрине Ғабе. Қысқасы, олай айтта бұлай айт, сенің солтүстік Кавказбен байланысың болып тұрау. Ендеше құй сол Кавказдың коньягын. Құйдық. Ғабеңнің денсаулығы үшін деп алып қойдық. Бір емес, бірнеше шишаның түбіне жеттік. Әңгіме қызды және әдебиеттің төңірегін ауысты. Біраздан кейін қазақ классиктері, соның ішінде Мұхтар Әуезов туралы әңгіме болды. Сөйлеп отырған Ғабең оқыстан үнсіз қалды. Қалың ойдың ішіне кіріп кетіп шыға алмай отырым. Қалың ой емес, ауыр ой, өте ауыр. Айтсам ба, айтпасам ба, вот в чем вопрос деп сөз аяғын Гамлеттің монологымен тұжырымдады. Айтыңыз деді Базарбай. Айтыңыз дедім менде. Не айтатынымды білмеген соң, айт деп отырсыңдар ғой. Білсеңдер, айтпай-ақ қойыңыз дермедіңдер, кім білген. Шындық деп айқай саламыз. Ал сол шындықты жария ету кейде дүниенің азабы. Дұрысы, сол шындықты білмей-ақ қою. Кейде өтірік адамды өрге сүйреп, ақиқат адамды көрге тығады. Ғабең тағы біраз үнсіз қалды. Мәселе Мұхтар Әуезов туралы. Дау жоқ, ол үлкен жазушы, ұлы жазушы. Бірақ қалай айтсам екен, қызғаншақ кісі еді. Біз куәміз, ал қарапайым халық оны білмейді. Мүмкін білмегені де дұрыс шығар. Мені не сайтан түрткенін білмеймін. Ғабе, сіз зират басында мүлдем басқаша сөйлеп едіңіз ғой, дедім. Иә, басқаша сөйледім. Сеніңше қалай сөйлеуім керек еді? Барып тұрған пенде деуім керек педі? Жоқ,
Мен именно солай сөйлеуім керек еді ғой. Мен шындыққа керегін айтқам жоқ, елге керегін айттым. Ал енді біреу болмаса, біреу сол шындықты біле жүргені дұрыс секілді деді де, Ғабең алдындағы қадағын ешқандай тоссыз тастап жіберді. Әрине, қалай болғанда да ақиқатқа ештеңе жетпейді дедім мен, басқа түк ойламай. Менің сөзім көңілі көпті ағамызды сәл-пәл жұбатқандай болды ғой деймін. Солай ойлағандарың дұрыс болар еді дегендей, Ғабең бір күрсініп алды. Содан кейін далаға шығып біраз жүрдік, біраз тұрдық. Одан кейінгі әңгіме жараспады. Ауадан емес, ойдан мастығым тарқап кетті. Жатқаннан кейін де ұйықтай алмай дөңбекшіп біраз мазасыздандым. Ғабеңнің ақиқатты біреу болмаса, біреудің біле жүргені дұрыс қой дегені миымнан шықпай қойды. Келесі күні ертерек оянып, күн ысып кетпей тұрғанда жолға шықтық. Жол үстінде көп әңгіме бола қойған жоқ. Әркім өз ойымен өзі кешегі әңгімелерге талдау жасап келе жатқан тәрізді. Түнде біраз ішіп едік. Бүгін соның әсері білінбейді. Тым сергекпіз. Қордайдан аса бере кішкене бұлақ жағасына тоқтап, тамақтанып, көк шалғынға аунап қалғып талдық. Ғабең бізден бөлініңкіреп әрірекке барып жатқан. Ояндым екен деп, жақындаңқырап барсам, теріс қарып жатқан Ғабең күбір-күбір етеді. Қарасам, қолында буда 100 сомдық ақша. Аңдып жүрген адамдай болмайын деп, ақырын басып шегініп кеттім. Бұл не қылған көп ақша? Талай-талай қалама қалып көргем. Көп ақшаның не екенін жақсы білем. Бірақ мынадай мол дүниені көрген емен. Өзімен бірге алып шыққан ақша болса, оны есептеп керегіне. Онсыз да белгілемес пе? Қалама қалған шығар деуге бұл жерде баспа жоқ. Баспа болған күннің өзінде мұндай көл-көсір қаламақы ақылға симайды. Осынау шешуі жоқ жұмбақ шаруаның ұшығын таппай, машинада отырып тағы қалғып кеттім. Алматыға келгенде бірақ ояндым. Жұмыс бабында Ғабең өте жайлы адам болатын. Ананы неге істемедің, мынаны неге істемедің, жұмыс кезінде қайда жүресің осы деп қызметкерлеріне жекіп жатқан сәтін бір көргенемен. Ол басшылық еткен кезде жазушылар одағындағы айқай-шу даудамай негізінен басылып, кәдімгідей тыныштық орнап қалғанды.